Ох-ох-ох-ох-ох. Пай-пай-пай-пай-пай. Мына. Мирбек ағауыз дағы бір партияны алып келді, туғандар. Есіңіздерде болса, біз жақын қалы күндерді, 10-15 күн мұрда, Тесқауар YouTube каналыңызға мынауындай Кореядан түзден-түз алынып келінген апалықкалар бойынша мағлұмат бергенбіз. Бүгін мынау екінші партиясы дағы келді. Егер де мұрдағы партияда кімде-кім жетіспей қалған болса, экрандағы Мирбек ағауыздың телефон номерларына шалып байланысыңыздар. Анткені Мирбек ағауызда сіздерге мынау сол құрылысқа керек болған апалықканың, шаблондордың, угольниктердің, тумбалардың, мықтардың любой түріне табасыздар. Жаңыдағы варианты бар, анан бұшыны бірақ реставрация болып, жаңыланып, жасалған варианттары дағы бар, анан бұшыны идеалды овалдағы варианттары дағы бар. Мына лапалавкалар менен қоса, мынаундай стойкаларды да алсаңыздар болот. Егер де сіздер уста жамааты менен иштесеңиздер, мүмкін бір құрылыс жасағанға, мүмкін бір құрылыс компаниясын ашып жаткандырсыздар, қысқасы құрылыс жаатында құрылыс менен алектенген жарандар болса, мынаундай апалавкаларды алып, қаласаңыздар, арендаға беріп деле иш кылсаңыздар болот. Мына сіздерге көрсөтүп коеюн. Мынау мисалы бул 60-ка 1.20-лык размердеги Тего деген бұл Кореядағы номер 1 болған бренд болған мына осындай апалавка шығарған фирманың атында мына Тегоның апалавкалары, бұлар жап жаңы вариант, вообще іштелген емес, Кореяда дағы, Қырғызстанда дағы. Бұл 60-лық размері, 50-лік бар, 40-лық, 30-лық, 20-лық, 10-лық любой размерін табасыздар. Тего. Мынаундай угольниктер бар. Мынау внутренний угольниктер, бұлар дағы жап жаңы идеалды овалда, өте соның состоянияда идеалды овалында. Қысқасы мұны дағы тапсаңыздар болады. Ана мынаундай қараңыздар. Мынаундай реставрация болған, жығаштары жаңыланған, бір қатар қайрадан краскаланғандағы варианттары бар. Бұлар емі Кореяда іштелген, бірақ реставрация болып, идеалды овалды болып, Қырғызстанға алынып келінген. Мұның дағы бардық размерлері бар. Аннан сыртқары мынаундай бұшыны реставрациядағы болған емес, бірақ овалы өте идеалды болғандағы бұшыны варианттары бар. Бұл емі краска болған емес. Бұшыны жығастары алмасылған емес, бірақ овалы аябай жақсы. Дағы сіздерге көп әлі қызмат қыла тұрған варианттар. Көрдіңіздер бе? 3 варианты табады екенсіздер. Мынау жерде контейнер болып миңдеген сүтік жиылып тұрады. Көрдіңіздер бе? Мынау жерде тумбаның қыдағы бар. Тумбаның размерлері мысалы 40-қа 1.5-дік размер. Мына паллет жүздеген жиылып тұрады. Мынау жағында 50-ге 1.5-дік размерлері дағы бар. Мұның деле жаңы вариант, реставрация вариант, бушный варианттарын таба бересіздер. Мынау контейнердің жанында дағы қараңыздар. Екі контейнердің ортосында дағы миңдеген жиылып тұрады. Түрлі варианттары. Мынау жақтағы шаблондарды қараңыздар. Анын астында мынау жақта наружный угольниктер жатады. Көрдіңіздер бе? Угольниктердің дағы бұл тумбаның угольниктері екен. 2.40 размері бар, 3-тік размерлері бар. Анан ең негізгісі шаблондағы сіздерге жетішті. Анткені бұл жерде 10-тік размер, 15-тік, 20, 25-тік, 30-тік, 40-тік, 50-лік, 60, 70, 80-ге чейінгі размерлер бар. Мынаулар 80-дік размерлер. Анан мына ушул эле шаблондордун 2 варианты бар экен. Жука варианты, ал эми калың сапатуураак варианттары бар экен. Мынау мисалы жука варианты. Бир оромдун ичинде 100-тік болот экен. 12 килограмм салмагы, ал эми калың сапатуу варианты 15 килограмм салмакты түзөт экен. Мисалы мынау 40-тік шаблонду айтып атабыз да. Анан сырткары мынау жакта ортодо мыктар. Көрдүңүздөр бү? Мыктары дагы 2 түрү бар. Миңдеген сүтүк бар, барыңыздарга жетет. Мынау жерде караңыздар, жукараак варианты, анан мынау экинчи варианты, бул сапатуураак варианттары туугандар. Көрдүңүздөр бү? Кайсынысы сиздерге туура келсе, дал келсе, Мирбек агабызга эле түз эле чаласыздар дагы сүйлөшүп кеңешип ала бересиздер. Мынанын ичинде дагы түрлөп жыйылып турат. Көрдүңүздөр бү? Апаловканын любой түрү бар, любой размери бар, шаблондагы размери бар, мыктардын размерлери бар, внутренний угольник, наружный угольник, тумбанын угольниктери бардыгы бар. 2.40 размери бар, 3-тік размерлери бар. Мынаундай стойка размерлерди дагы тапсаңыздар болот. Стойканы караңыздар. Мынаундай металлический түстөгү бар экен, анан мынаундай көк түстөгү стойкалар дагы миңдеп бул жерде жыйылып турат. Чалып байланыша бересиздер. Бул Бишкек шаарында азыркы учурда экинчи партия, буга дагы жетишип калыңыздар, түгөнүп калганча алып калыңыздар. Эгер сиздер Баткенден болобу, Ысык Көл, Нарын, Талас, ушул өлкөбүздүн булуң бурчунан туруп эле Мирлан агабызга чалып, ушул жакка жүк ташуучу унааңыздарды жөнөтө турган болсоңуздар эле, агабыз сиздерге салып жөнөтүп жөрө берет. Мына
Андықтан, унаны жөнетіп деле, региондон отырып еле күтіп алсаңыздар деле болот екен да. Жақсы вариант сіздерге. Біз тұрғандар ек бұл Лев Толстой көшесі 118 дәрегінде Бишкек шаары Пишпек кичи районында. Чалыңыздар, байланышыңыздар, мына ушул апаловкалардын түрлөрүнө жетишип калыңыздар. Өтө сонун абалда. Эми бааларыны, баалары боюнча, бааларыны айтпаганыбыздын себеби туугандар. Бул эми түздөн түз Кореядан алынып келгендиктен доллардын курсуна байланыштуу, мисалы корейский валютанын курсуна байланыштуу деле мындай колебания болуп ойноп турат да, көтөрүлүп түшүп ойноп тургандыктан мына бул Кореядан келген, чет өлкөдөн келген любой эле товар, любой эле продукциянын баасы деле ойнойт экен ошого жараша. Бул апаловкалар деле ошого жараша кымбаттап, арзандап турат. Андыктан сиздерге кийин же кымбаттап кетип, же арзандап кетип жалганчы болуп калбаш үчүн баалары айтылган жок. Мирбек агабызга чалсаңыздар эле өзү шар эле бааларына мынчасом деп айтып сиздер менен кеңешип баалашып алат. Чалыңыздар, байланышыңыздар, тез кабар, ар дайым сиздердин кызматыңыздарда болобуз.